Еуразиялық экономикалық одақта мемлекеттік сатып алулардың бірыңғай нарығы 2016 жылы қалыптасуы тиіс. Бұл туралы Минскте Еуразиялық экономикалық комиссияның бәсекелестік пен монополияларды реттеу коллегиясының мүшесі Нұрлан Алдабергенов мәлімдеді. Беларусь астанасында одақта мемлекеттік сатып алулардың бірыңғай нарығын құру жолдары талқыланды. Мұның маңызы зор, шығындар азайып, қаражат үнемделеді. Ал ең бастысы бір-бірімен тікелей байланысы болмайтындықтан жемқорлыққа жол бермейді. Нұрлан Алдабергеновтың мәлімдеуінше, Еуразиялық экономикалық комиссия ұлттық деңгейде қабылданған бүкіл заң актілерін тексеріп жүр. Егер қандай да болмасын акт бәсекелестікті шектеп, өзге мемлекеттің тауар өндірушілерінің құқықтарына қысым жасаса, комиссия араласып, актінің күшін жояды. Если взять вот страны, конечно, Европы. Егер Еуропа елдерін алсақ, онда мемлекеттік сатып алулар 300 миллиард доллар, бізде 270 миллиард төңірегінде. Яғни біздің нарығымыз еуропалықпен шамалас. 2016 жылға дейінгі басты мақсатымыз осы нарықта ешқайда бармай, интернет арқылы электрон саудаға қатысатындай жағдай жасау болып тұр.